Assalomu alaykum hurmatli dostlar. Bugun men sizlarga 2013 yılı jarq ko'rgan Üreyli qo'ng'iroq atlı filmning qisqacha g'ana syujetini aytib beretin bo'laman. Oldimen arnama tirkelib, like basingizlar. Kettik endişe. Jordan atlı kız 911 nömirmen kömekke şakıratın bölümde operator bop istedi. Kizmetkerler halktan tüsken türlü qoğraularda kabıldap, söylesip, polisiyanı jiberip, mümkündüge kelse özleri söylesip jatadı. Kiyin Lia deyitin kişkentay kız qoğrau soğup, atanam kinoğa ketip edi, üge birev ırlanıp kirmekşi dep jılap xabarlasadı. Ar jağında birev esikti şuklap turadı. Onun aytkandarın polisiyaga joldap, oğan bir bölmege barıp esikti jaup koy deydi. Lia'ga jaqın mağdağı polisiya 8-10 minutta jetetinin aytadı. Kız joğarıga öz bölmesine köterilet, bırak esigi jabılmayt. Tonaushu da esikti bozup kırıp, dälizbin jürüp kelet. Kız jılap kömektesiñizder dep jalınat. Jordan bölmede terezi bar ma degende iya deydi. Sol kezde tonaushu da esikti aşıp kep kalat. Ol tonauga emes, sol kızı izdep kelgende jaymen kerevet astın karap, jan jaqtarına köz salıp izdeydi. Sonda terezi aşık turganın baykap, tömen karap, ayak kiyimdi körüp, kaşıp ketti dep oylap, tezetip şıgıp ketet. Al kız bolsa kerevet astında körünbe tığılıp korkup jatkanı göremiz. Jordan polisiya kelgenşe kıymıldamay jat deydi. Sonda baylanıs üzülüp ketkende Jordan kayta nömirin teret. Ketip bara jatkan erkek telefonun şırıldağın esip toxtayt. Kız jıldam alıp ketken sekildi deydi. Sonda köterilip kele jatkan ayaqtın dıbısını esitip, ol kaytıp kele jatkan siyaqta telefonun qoñrauın esigen au dep jılap jatat. Jordan oğan polisiya keledi, isteytin isine keyin ökünüp kalma degende erkek, men isimde jasap koydum dep ora ketet. Kızın şıngırgan dausı esilip telefon üzület. Jordan ordunan turup demalatın bölmege kep, kobalışıp, oyındap teren demalıp, özine kele almay turat. Kelesi günü jumısına kep, teren demalıp, isine kirset. Qoğraularda kabıldap otırıp, jañalıktan Lia'nın denesi tabıldı degen xabarды körüp, taŋ qalat. Şüytip, kızın ölümine özinin kinäli sanap, közine jas kelip, polisiyada isteytin jigitti polga, bul jumıstan bas сартатынын жеткизет. 6 айдан соң Jordan көмөк берүү кызметинде жаңадан келетин жаштарга өз кеңештерин беретин кызметке ауысканын көрөмүз. Ол бассы эмоцияга төзүмдүү болуу керек деген сынды өз тажрыйбеси менен бөлүшүп сабагын өткүзөт. Кийин коңгуроо кабылдоо бөлмөсүнө акелет. Ол кезде Кейси атта кыз курбусу менен тамактанып отуруп, курбусу асыгып тез кетүү керек деп кетип калат. Курбусу тек жигит менен жеке сүйлөшөтүн телефонун умутканын көрүп, калтасына салат. Кийин туракта кетип бара жатып, бир көлүк бирден артқа жүріп тоқтап, оны басып кете жасайды. Шошыған қызға сізді байқамай қалдым деп көліктен бір жігіт түседі. Сонда Кейси сынған телефонын алғанда артынан тап беріп, мұрнына шүберекті басып оны ұйықтатады. Кейін ол есін жиып, көлік багажында екенін түсініп тыпырлай бастайды, бірақ ештеңе істей алмайды. Жігіт жүріп барады. Құрбысының телефонын қалтасынан алып 911-ге қоңырау шалады. Сонда әлі сынақ мерзімінде жүрген Брук деген қызға түсіп, онымен сөйлеседі. Мені ұрлап кетті деп жылап, қыз құтқарыңыздар дейді. Ар жағында Jordan оқушы жастармен оған жақындайды. Қыздың шыңғырып құтқарыңдар деген даусын естіп, ол да құлақ қапты киет. Кейсиде бір рет қолданылатын телефон болғандықтан оны таба алмайтынын жеткізгенде, Кейси неге деп жылап қалып, мен өлгім келмейді дейді. Бұрық қобалжып, оған не айтарымды білмеймін деп Jordan-ға қарайды. Оның да түрі өзгеріп, не істерін білмейтіндей тұрады. Содан Брукты тұрғызып, өзі сөйлесуге кіріседі. Сол кезде басығы келіп, сен істей аласың деп оны тұрғызбай, ары қарай сөйлестіре береді. Содан Кейсиді барынша тыныштандырмақ боп, оны сөзге тартып, ұрлаған адамның түрін, жас шамасын сұрайды. Fashion Plaza деп дүкеннен ұрланғанын, көліктің түсі қою қызыл, төрт есікті ұрлаушының жасын болжаммен айтып, есінде қалғанын шамалап айтып жатады. Алған ақпаратты төңіректегі барлық полицияға хабарлайды. Содан Кейсиден ескі көлік па, жаңа ма деп сұрастыра береді. Ескі екенін білген Jordan ескі көліктердің артқы фарлары көріну керек, соны сындыруға тырысып көр дейді. Қыз фарларды қолмен шұқылап сындырмақ боп тырмысады. Көлікте музыканың дауысы қатты шыққаннан жігіт оларды естімейді. Сымдарын суырып, іште жатқан затпен 2-3 рет ұрып шығарып жібереді. Жігіт ештеңе байқамай айдай береді. Jordan қолын шығарып бұлғауын сұрап, әріптестеріне ол қолын бұлғап жатыр, хабарлама күтейік дейді. Қолын әрі-бері қимылдатып жатады. Сәлден кейін артына келе жатқан бір көліктегі әйел багажда бала қалып қойған сияқты деп хабарласады. Көлік нөмірін, қайда екендерін сұрап алады. Көлік нөмірін терсе, басқа біреудің атына тіркелгенін көріп, нөмірді ауыстырғанын түсінеді.
оның түрін айтамын деп жақындағанда жігіт байқап бірдеңе сезіп қаша жөнеліп басқа жолға түседі. Полицияға бұрылғанын хабарлайды. Олар басқа жақта екенін біліп кері бұрылады. Багажда бар заттарды айт, бізге көмек беруі мүмкін деп қызға айтқанда ол жан-жағын қарауға кіріседі. Бояуларды көріп, кейін күректі байқап, ол мені көміп тастамақшы деп еңірей кетеді. Джордан жоқ, олай емес деп оны тыныштандыруға тырысады. Сөйтіп бояуды аштырып, оны тесіктен төккізіп, полицияға ол көліктен бояу төгіп жатыр деп хабарлайды. Осылай көшеде келе арт жағынан бояу ағып жатқанын көріп, ештеңе білмейтін басқа көлік иесі қасына жақындап, жігітке артыңнан бояу төгіліп жатыр деп жеткізеді. Жігіт айнадан көріп рахмет дейді. Содан ол қобалжып тістеніп отырып, бағдаршам жасыл жана салғанда тез оңға қарай баса кетеді. Жігіт бір шетке тоқтап багажға жақындайды. Қыз үндемей қап, кейін телефонды қалтасына салып бұрауышты қолына алады. Джордан не болып жатыр деп қызбен сөйлеспек болады. Сонда жігіт есікті ашып не істедің дегенде қыз жоқ жоқ деп айқайлайды. Қызды қайта ұйықтатпақ болғанда әлгі жолдағы адам кеп қалып бәрі жақсы ма дейді. Сасқалақтаған жігіт тез бөтелкені қалтасына салып бұрауышты алады. Бояу төгіліп шашылыпты деп қыздың бетінен бұрауышты тіреп тұрады. Қыз қорқып үндемей жатады. Айтқаныңызға рахмет деп еркектен тез құтылуды ойлайды. Бірдеңеден сезіктенгендей боп жақсы деп көлігіне отырады. Айнасын сәл қозғалтып жігіттің қимылдап жатқанын көріп ойланып телефонмен 911-ге қоңырау соғады. Тұтқаны алған кезде жігіт күрекпен терезесін ұрып сындырып екеуі арпалысып еркекті құлатып жарақаттайды. Жігіттің түрі бір түрлі ауру сияқты боп көрінеді. Қимылдаған еркекті ақыры ұрып тастайды. Қалтасындағы ұйықтататын дәрісі сынып оны лақтырып сен үшін адам өлтірдім деп қызға ашуланады. Багажды ашып қыз жоқ деген дауыстарын естіген Джордан шыдай алмай орнынан тұрып кетеді. Кейіннен полиция тұрақта тұрған қызыл көлікті байқап соған қарай жақындайды. Есігін ашса ешкім болмай олардың қашып кеткенін түсінеді. Жігіт еркектің көлігін айдап кетіп ішінде ашуланып отырады. Кейін музыканы қойып тынышталғандай болады. Екеуін де багажға жатқызыпты. Телефонды алып Джорданға көлікті ауыстырды. Қасында көмектеспек болған адам жатыр. Басынан көрікпен ұрып өлтірді деп жылап айтып береді. Көліктің қара түсті екенін, артқы фарын бұза алмайтынын айтып жатқанда еркек өзіне кеп оянады. Ол айқайлап тыпырлап құтқарыңдар дейді. Қыз тынышталуын сұрағанда ол қорқып оттықты жағып бақыра береді. Жігіт музыканың дауысын төмендетіп оларды естиді. Кейін бір шетке тоқтап бұрауышты алады. Оттық пен багаж ашатын тетікті көріп тартқанда жігіт кеп оны бұрауышпен бірнеше рет соғып өлтіреді. Әлгі тетікті жұлып ап тынышшат дегендей соңғы рет ескертеді. Джордан олардың сөзін естіп отырады. Мына жақта полиция көлікті зерттеп отырып ештеңе таппайды. Сонда Пол сынған бөтелкені байқап тексеруін талап етеді. Сөйтіп Джордан еркектің қалтасынан құжаттарын алуын сұрап қыз әмиянын шығарып оның атын атайды. Джордан кім екенін біліп оған тиесілі көліктің нөмірін айтып ұрлаушы сол көлікте деп полицияға хабарлайды. Мына жақта сынған шыныдан саусақ іздерін компьютермен шығаруға кіріседі. Сонда көліктің бензині бітуге таяп амал жоқ бекетке тоқтайды. Өзім құямын 30 литр деп ақшасын ұстатып багын ашады. Қыз жанармай бекетіндеміз деп жеткізеді. Бекет қызметкері қораптарды пышақпен ашып өз жұмысын істеп тұрады. Кейси кейін бірдеңе байқап телефонды қалтасына салып артқы орындықты итеріп көлік ішіне кірмек болады. Жігіт байқамасын деп жартылай шығып қызметкерді көріп оған қол бұлғайды. Бірақ ол көрмейді. Болмаған соң қыз құтқарыңыз деп шақырады. Қызметкер есіп жақындағанда жігіт есікті жауып тастайды. Есікті аш деп пышақты көрсетіп келеді. Сынған бөтелкеден саусақ ізі шығып, оның аты Майкл деп ол туралы ақпаратты жеткізеді. Джордан атын енгізіп, суретін көріп, жасы мен тұрғылықты мекен жайын айтады. Полиция бірден сол жерге аттанады. Үйіне баса көктеп кіріп келсе, әйел мен балалары отырғанын көріп, күйеуін сұрайды. Ештеңе білмейтін әйел не болып жатыр деп түсінбей, ол қалада медбрат болып жұмыс істейді дейді. Сонда бір полицей Майклдың бөлмесінен Кейсиге ұқсайтын қыздың суреттерін көріп, Полды шақырып, оған көрсетеді. Ол жерде бірнеше фотолар болады. Арасында кішкентай баламен түскен суретті байқайды. Қыз Майклдың әпкесі болып шығады. Содан Майкл бір үй жаққа тоқтап багажды ашып қызды иығына салып телефонды байқайды. Оның қосылып тұрғанын көргенде қызды жатқызып тұтқаға демалып тыңдайды. Сонда Джордан Майкл деп оның атын атап таңғалдырады. Біз сізді білеміз, полиция қазір отбасыңыздың қасында деп жеткізіп қызға тиіспеуін сұрап өтінеді. Алайда Майкл мен ісімді жасап қойдым деп байланысты үзеді. Джордан оның дауысын танып Лияны өлтірген қылмыскер екенін түсініп көзіне жас келеді.
Пол қабырғадағы суреттерге қарап, әпкесі екеуі ескі үйдің алдында түскен фотосын алып, әйелінен сұрастырады. Майклдың өскен үйі екенін, ол өртеніп жанып кеткенін айтады. Артындағы қызыл үйді сұрағанда ол біздікі дейді. Сенбеген әйелі мүмкін емес дегенде ол үйдің қайда екенін айтпай тұрып алады. Болмаған соң суреттегі көлік нөмірін айтып, ол Санта-Кларитадағы мекенжайда тіркелгенін біліп алады. Айтылған мекенжайға кеп үйге кіреді. Мына жақта Джордандар тыңдап отырады. Үйді тексеріп, ешкім жоқ деп хабарлайды. Сөйтіп Майкл қызды жатқызып әкеліп, маскамен бірдеңе беріп, шаштарын жуып, ұштарын кеседі. Қыз босауға тырысып, қолдарын қимылдатып көреді. Шашын кептірмек боп, фенге бұрылғанда Кейси бір қолын босатады. Қызға қарағанда Кейси көзіне сеуіп жіберіп, жіптен босап шығып, қаша кетеді. Майкл көздерін тез жуа бастайды. Кейси бір есікті көріп, тез кіріп жаппақ болады. Қыз артқарап бірдеңе көріп қорқып қалады. Жігіт кеп шошып тұрған қызды қайта ұстап әкетіп, жарықты өшіріп кетеді. Джордан аудио жазбаны тыңдап отырады. Сонда мен ісімді жасап қойдым деген жерінде тық-тық деген бір дыбыс естиді. Қайта-қайта тыңдап бірдеңе тапқысы келеді, бірақ ештеңе таба алмайды. Содан ойланып отырып, Санта-Кларитадағы үйге өзі аттанады. Үйге кіріп, фонармен жан-жағын қарайды. Заттар арасынан қорапты ақтарып көріп, ішінен Майклдың әпкесінің суреттерін көреді. Альбомды қарай келе әдемі қыздың ауырып қалғанын байқайды. Қасында өзі отырады. Нашарлап жатқан әр сәтін түсіріп алған, әпкесін жақсы көргенін түсінеді. Ештеңе таппаған ол сыртқа шығып кетпек болғанда аудиодан естіген тықылдаған дыбысы естіп тоқтайды. Шығып жатқан жаққа қарай бет алады. Іздеп кеп бір кішкентай құлып темірге ұрылып тұрады. Ол жалау ілінген темір екен. Айналасына фонармен қарап тұрғанда Кейси сөйлескен телефонның сынығын көреді. Сол жерден бір жамылғы тәрізді нәрсені байқап қалып, түртіп көріп есік тұтқасын табады. Ашша жертөлеге түсетін есік болады. Телефонмен қоңырау шалмақ болғанда қолынан түсіріп алып, телефонда сигнал жоқ деп тұрады. Сөйтіп амал жоқ қорқып өзі ақырын төмен түседі. Телефонын қалтасына салып, алға қарап жаймен жүре бастайды. Шошып келе бір есікті көреді. Оған кірмей оңға қарай жүруді шешіп, фонарын өшіріп келеді. Ағаштары шіріп қалған ескі жертөле екенін көреміз. Жай кеп жарық жанып тұрған жерге қарамақ болғанда Майкл көрінеді. Тез кетіп басына көрген есігіне кіріп кетеді. Майкл бірдеңе тастап қайта кері бұрылады. Фонарын жағып айналасына көз салады. Кейси қорқып тұрып қалғандай, ол да көріп қорқып тұрғанда жігіт кіріп келеді. Тез тығылады. Жарықты жағып не істеп қойдым дегендей қимылдап, қыздар қараған жаққа қарап жақындайды. Сөйтсе кереует пен қабырға қанға боялған екен. Манекеннің басына қарайды. Жанында жас кезінде әпкесі екеуі түскен фото тұрады. Джордан дірілдеп білдірмеуге тырысып оны байқайды. Манекенді алып басындағы шашты шешеді. Шаш біреудің бас терісімен сылынып алынған көрген Джордан зорға өзін ұстайды. Сонда ол жақсы көрген әпкесін осылай елестететінін, оның өлімінен кейін ауру болып қыздарды өлтіретінін түсінеміз. Кейін шаштан басқаның затын тауып, бірден өз әпкесі еместігін түсініп, жоқ деп шашты тоңазытқышқа салмақ боп ашады. Ішінде бірнеше сонда шаштарды көреміз. Оны лақтырып жауып тастайды. Кейін Джорданға қарап тұрады. Біліп қойды ма дегенде қорқып тұрғанда ол жақындай бастайды. Сөйтсе ол шкаф есігінің артында екен. Жігіт оны көрмей киімдерге кеп соны ескеуге кіріседі. Джордан дірілдеп барынша тыныш тұрады. Кейін Майкл кері бұрылып жарықты сөндіріп кетеді. Полициялар қара көлікпен өлген еркекті табады. Мына жақта Майкл қызды өлтірмей шашын терісімен сылуға кіріседі. Жаймен кесіп жатқанда Джордан оны манекеннің басымен ұрып құлатып, кейін тағы ұрып талдырады. Қыздың маскасы мен бас киімін шешіп, бәрі жақсы болады деп босата бастайды. Сонда Кейси дауысынан Джордан деп оны тани кетеді. Сол кезде жігіт есін жияды. Кейси күшін жинап, Майклды қайшымен тіліп алып, Джорданды құтқарады. Екеуі қаша жөнеледі. Есіктерді жауып құтылмақ болады. Майкл арттарынан қалмай қуып келеді. Шығатын есікке кеп тез көтеріліп, Кейси шықса, Джордан шығатын кезде оның аяғынан ұстап үлгереді. Тыпырлап тұрып, теуіп қашады. Төбеге шығып қашып бара жатқанын көргенде артынан Кейси қайшыны соғып жібереді. Қызға қарап тұрып, қайшыны қайта суырып шығарып, Кейсиге баратындай қарап тұрғанда Джордан жүгіріп кеп оны жертөлеге итеріп жібереді. Есікке жармасып алады. Кейси бір теуіп ішке құлатады. Полицияға қоңырау шалмақ болғанда қыз оны тоқтатып жігітке қарайды. Сөйтіп оны шынжырмен байлап, қолдарын орап тастап, босай алмай отырады. Сонда Джордан, Майкл, сенде мүмкіндік барда тоқтауыңа болар еді дейді. Майкл оны операторсың ба деп танып қояды. Полиция қашан келетінін сұрағанда, Кейси мен қашып кеттім. Джордан мені орманнан тауып алды, ал сен іс-түссіз жоғалып кеттің деп өз жоспарларын айтып, полиция келмейтінін жеткізеді. Оны осында тастап кетіп сыртқа қарай жүре бастайды. Сон
Сонда жигит жоқ-жоқ деп жыбырлап кетеді. Сен операторсың, олай істей алмайсың деп Джорданға айтқанда, Майклдың сөзін өзіне қайталап, мен ісімді жасап қойдым деп есікті тарс жабады. Осылай фильм аяқталады. Егер кино ұнаған болса, лайк басып арнама тіркеле кетіңіз. Келесі кездескенше.